Біз қазір Ақмола облысы Жақсы ауданының аумағындамыз. 12 мамырдан бастап осы маңда жайылатын киіктер жаппай төлдеуде. Сол себептен де бұл аймақты қорықшылар өзара бөкендер перзентханасы деп атайды екен. Енді мына қызықты қараңызшы. Жыртқышта жарып тастамау үшін алғашқы аптада құралайдың иісі мүлдем болмайтын көрінеді. Анығында иісі бар ғой, бірақ түз тағылар оны сезбейді екен. Бұл феноменді ғалымдар бертін келе ғана анықтап отыр. Биыл бұл ойпанға 60 мыңға жуық аналық киік жиналған. Оның бәрі айналдырған 3-4 күн ішінде толықтай лақтап үлгіреді. Бөкендер көбіне егіз туады. Алғашында өздері жыраққа кетіп, түнде және таңда құралайларын емізуге ғана оралады. Және бір ғажабы, олар лақтарды бөліп жармай, кез келген құралайды емізіп, бауырына ала береді. Тылсым емей немене, сайындала еркелерінің төлдейтін кезінде ауарайда күрт қобылады. Мұны қазақ құралайдың салқыны деп атайды. Тезірек аяққа қойғы үшін жел тұрады. Көріп тұрсы ғой, жел тұр. Осылай кептіреді. Осыдан кейін кіндігі түсуіне әсер етеді. Осындай ауа салқын. Осыдан кейін салқын болса, тез аяғына тұрып жұмыну керек қой. Сонымен нетеді. Құралай салқын деп содан атап кеткен. Құралайдың салқынының тағы бір кереметі. Қандауыз қасқырдың да осы кезде етке тәбеті тартпайтын көрінеді. Бөріден бөкенге қауып, лақ аяқтанып кеткен соңғана келеді. Тіпті түйетабан деп аталатын өсімдікте осы кезде өседі екен. Оның жасылдау қызғылт түсті жапырақтары жаңа туған лақты жасырып тұрады. Осылайша қырағы қырандардың өзі табиғаттың қорғауында жатқан құралайды байқамайды. Сайындаланың сұлу жануары азайып кетпей үшін инспекторлар күні-түні дамыл таппай қызмет атқарады. Былтырдан бастап браконьерлерге жаза күшейді. Олар енді 6 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өйткені халықаралық қызыл кітапқа енген жануарды атуға бізде тыйым салынған. Барлық Қазақстан бойынша бізде 44 топ бар. Ол 44 топ бізде 15 күннен жұмыс істейді. Екісімен болып. КамАЗ-кунг жүреді. КамАЗ-кунг бұл, орысша айтсам, передвижной дом деп. Сол үйде бізде инспекторлар 15 күн тұрады. Қару жақтары, жаңа мына қорғану брон жилет дейміз ғой. Сондай немелер қамтамасыз етіліп жатыр. Заңды күшейтіліп, заң қайта орнығып, жаңа браконьерлер фактылы көп байқалмайды, жасыратын жоқ. Заң күшейген сайын азайып жатыр. Қазақстанда 2020 жылы заңсыз киік аулаудың 85 дерегі тіркелсе, жыл басталғалы браконьерлікке қатысты 30-ға жуық іс қозғалған. Былтырғы есеп бойынша 727 киіктің ұшасы мен 9743 мүйіз тәркіленіп, қылмыстық іске қатысқан 71 адам жауапқа тартылған. Заңсыз аң аулаудан келген шығын 2,4 миллиард теңгені құраған. Дүние жүзіндегі бөкендердің 90%-ы Қазақстанда. Шетелдіктерді ерекше қызықтыратыны да осы себеп болса керек. Елімізге Ұлыбританиядан 17 жыл бұрын қоныс аударған Джоанна Лилисте киіктерді көруге мұнда Алматыдан арнайы келіпті. Ерекше әсері мен қуанышын жасыралар емес. Бірінші рет бүгін киіктер Акбукен көрдім. Кішкентай Акбукен өте ұнады, өте адами жануар, өте ұнады. 60-шы жылдары сайындалада жүйткіп жүрген киелі жануарлардың саны 2 миллионнан асыпты деген дерек бар. Ал 2000-шы жылдары бұл сан 29900-ге дейін кеміді. Бертінгеле жүргізілген санақтарға сүйенсек, ақбөкендер саны 2018 жылы 215100, 2019 жылы 334500-ге жеткен. Былтыр пандемияға байланысты санақ жүргізілмепті. Биылғы есептің қорытындысы жыл соңында шығады.